сөйтсем жүністер тура біз сияқты адамдар екен оларда да тойда мың қырық адам болады бізде келін шай анау мынау ол бізде де бар дейді елу тілд тіл бар барекен елу тіл бар екен оларда жастарға қандай кейіпкер болып тырмын деп ойласыз бағанғы жақсы оқимын бәрін істеймін бірақ өзім дамытатын орта таппай кеттім да былайша айтқанда мен таппадым оны мен құрастырдым бұл жігіт бізге қатар оқиғасында көп адамға телеграмда интернет берген осы жігіт білесіз ба проксилар болды ма сіздерде иә вот прокси осы істеген жаңа қазақстанға сыртынан қарап жүрсің ғой қазақстан болашағы жоқ деп санаймын содан бастайық енді бірінші рет қателеспесем мейрбек мырзасыз болып жатыр ол кісі қазір келіншегін алып стамбулға кетті сол сияқты мейрбек мырза жоқ болды мейрбек мырзаның жоқтығын сездірмеу үшін бүгін сіздерге керемет қонақ шақырдық иә нарікби бауырымыз иә yeah. нарікби мырза красавчик қаншадасыз жиырма сегізге толдым жиырма сегізге толдыңыз үйлендіңіз үйлендім жақында тоже жақында құтты болсын нарікби мырза мен өзім бірінші рет көріп отырмын қазір бүгін құлан мырза сіз таныс біз бірге оқ біз почти одногруппникпіз бір группада оқығанбыз қош келдіңіз иә рахмет иә бүгін тақырыбымыз енді тақырып деген ауыр сөз шығар бұл сөзге бірақ бүгін кішкене осы мен өзім кешеден бері бір ойлап жүріп кеше емес бір екі үш күн болды ойланып жүрген тақырып бұл болады ғой б герой дейді ғой қаһармандық uh -huh. бұл енді қаһармандық деген қандай қаһармандық біз осы өзімізге бір үлгі ретінде рол модель дейді ғой ағылшынша сол модель ретінде вообще кімді аламыз Здесь халегаламз, часто балуго булама. Ведь кое-на Америка да басажах варенгизде курю синде. А на кому я ломастом был? Отактовый видео смотрел, как ходит такой человек. Знаете ли вы, что есть американские герои, которым ваша идея будущего не нравится? Нил Армстронг, Юджин Сиернан, оба они заявляли о том, что вы разрабатываете коммерческие космические полеты. И мне интересно, что вы об этом думаете? Мне было очень грустно слышать это от них, потому что, знаете, эти парни ⁇ мои герои, так что это действительно тяжело. Я бы хотел, чтобы они приехали и увидели всю тяжелую работу, которую мы здесь делаем. Я думаю, что они изменили бы свое мнение. Именно они вдохновили вас на это, верно? Да. армстрон қателеспесем енді ол сол кездегі гагарин сияқты ғой оларға иә yeah, yeah. соған қарсы пікір айтқан кезде ана кімнің илон масктың жылап жіберетін жері бар да прям көзіне көзіне жас келеді ше мен блин иt staf дейді ғой қиын дейді менің геройларым енді бірақ сонда да мен оларды жақсы көремін деген сияқты о сол кезде мен түсіндім да шынымен де америкада енді америка бізге конечно көп нәрседе үлгі бола алады көпнәрседе үлгі бола алмайды ә. бірақ осы үлгі болатын жағы бір геройларды өздері жасай алады ал осы біздің мәдениетте мысалы үшін қазақ қарап отырсаң қазақтың тарихын қарап отырсаң бізде билер сол геройдың рөлін атқарған батырлар геройдың рөлін атқарған тіпті байлар сол рөлді атқарған сол үлгі болатындай осындай болсам екен дейтін сияқты шы ал бірақ қазір қоғамда бұл қаншалықты актуальный білмеймін сосын соны б ір талқыласақ деген тақырыппен сізі енді әуелі рамазанды шығарып салдық қалай болды рамазан не түсіндіңіздер не түйдіңіздер ескен мырза жеке мен үшін на рамазанның соңғы күні дейміз ғой соңғы тәулігі ерекше деңгейде өтті енді рухани рухани тұрғыдан ыыы жалпы өте көп түйін мынандай бір ой болды Со, көп ой болды соны біреуімен бөлісетін болсам өзіңнің фокусын жоғалтып алсаң ана мысалы сол кездегі қоғамның немесе сол кездегі тіршіліктің бір бағытымен адасып кету оп оңай екен да қайта қайта бір ес жиып бас көтеріп қайда баражатырмын деген бір өз өзіңе есеп беріп тұрмасаң Uh -huh. сол, сол жағынан бір андай әдемі қорытынды болды рамазан фокусты қайтдан жинауға сіз қалай өткіздіңіз ә, мен мынандай қызық болды мен саң, соңғы екі рамазанда қазақстанда болмадым да uh -huh. ар жақта өткіздім ол жақта карантин болды коронавирус болды тағы басқа болды мешітке кіре алмадық да uh -huh. и шын айтсам соңғы екі жыл мен рамазан атмосферасын амаған адым да uh -huh. үйде таруқты жалғыз оқыдым оған үйленбедім ол кезде все таки европада басқашалай да ол дінді ұстануда и мен осы жұмыста қазір сұранып келген кезде менің бірінші мақсатым осы именно рамазанды қазақстанда өткізу болды да неге өйткені себеп шынымен анау рамазанның атмосферасын мен осы жерде сезе аламын да қанша жерге барсам да мүмкін меккеге барып сезетін шығармын құлан айтатын шығар қазір ол қажеке бұл кісі қажеке қажы иә бірақ шынымен жақындарыңмен мысалы ауызашарға бару бағ бар, біз андай бір Ұшымында, мен былай түсіндім да оған дейін мен қазақстанда өткіздім ғой бүкіл рамазандарымды и сол қазақ амстердамға көшіп рамазандағы атмосферасыз қалған кезде оның құндылығын қаншалықты түсіндім да ол айырылған кезде әр мысалы даже просто бір қонаққа бардың өзі қаншалықты құнды екенін түсіндім да и осы келген кезде осыны былайшанда екі жыл ала алмаған бәрін с алдым да прям максимально барып та барыпм арамазанда енді қандай өзгеріс болды ішіңізде өзіңіздее бола алды ма болған жоқ или просто сәл кайфовать етіп кішкене мен енді жақында ғана үйлендім ғой постеще ол бар жаңа бу бар оның несі бар в общем махаббат пока қазір аллаға жетпей жатыр десеңіші ерекше болды а құлан мырза сіз қажы ретінде не дейсіз бұл тақырыпқа мен бірінші рет ыыы мойындаймын бірінші рет до конца ұстадым оның алдыңғы жылдары ұстаған кезде менде бір екі күн қарыз болып қалып сөйтіп мен үшін өзіме ерекше әсер етте мен андай жағдайды түсіндім да үздіксіз майда майда әрекеттердің жетістікке әкелетінін түсіндім сосын ортаның маңыздылығын түсіндім ортада оның алдында менде ондай бір орта болмаған сондай ұстайтын оқитын деген сияқты бірақ біз сол рамазанның басынан бастап құран кітапты алып аяына дейі жеткен жоқпыз қазір уже бір үш төрт күнде бітіретін шығармыз бірақ біз басынан бастап аяғына дейін оқып шықтық қазақшасын ескім мырза анақта жақсы нәрсе айтты да ондай орта менде болмаған деп бұған қалай ойлайсыз орта болды ғой ондай деп тұр ғой иә жоқ орта болды ғой орта бар ғой енді бұл жерде анау ғой ы ә, орта бар бар бірақ ол орта білмеймін жаңағыдай дінге шақырмайды алланы еске түсірмейді сол ортаы меңеп жоқ андай ғой ол өзінің ортасы бар бірақ ол андай ортада бір табиғатта бар иә ол бар бір жерде бар біз сол сол дұрыс ортады табу деген ғой дұрыс ортаға барып қосылу өйткені о ол... мен оны дұрыс дұр орта бүйтіп дұрыс емес орта деп бөлмеймін просто ә, бір сондай ә, андай мен айтамды, да мен негізі андай адаммын да бір тірлікті бастап ә, бір алға алып кететіндей сондай жерде жүрмесем мен өзімнің беріле салуым оңай да ол негізі каждый адамда бар сияқты нәрсе сол сондай бір, сон. сон, ә, бір ортаға кіріп кеттім ба білмеймін да енді өзім айтамын да оларға жаңағындай жігіттер сендерге алла разы болсын потому что мен бұндай болмағанда мен былай неден тұрақты түрде келіп жүрмейтін едім сол, сол кезде сол ортаның жаңағы мына нәрсені түсінді бір нәрседе даму үшін сондай сен клубқа бару керексің сондай жаныңдегі ә тура солай сол сол нәрсені қалап жүрген екінші жаңағы үздіксіз дисциплинаны жасап отырсаңыз уже результатқа жететінін түсіндім yeah, да иә біздің нари мырза бұл жаңағ букингте жұмыс істейді деп айттық букинг деген үлкен керемет айти компаниялардың бірі mm -hmm. өзім жақсы көремін букингті негізі yeah. ә, ілмейм маған қатты ұнайды неден Trip Fire, Trip қарағанда сол мен букингді ә, қатты қолданамын негізі өзімші ал ә, ә, сіз енді ол айти компанияда жүрсіздер ал ол жақта жалпы орта қалай орта қызық орта не дейді олар вообще ол жақта орта туралы не дейді енді ұм, мен 25 бес жасымда орта ауыстырдым да былайша айтқанда жиырма бес жасқа дейін менде белгілі бір орта болды мысалы мен енді құлан мырзалар болды сізде мен қысқаша айтып кетейін мен алматыда туылдым бағанағы мектепт осын мен алматыдағы жүз жетпіш деген физмат мектеп бітірдім өте бір умный балалардың а мысалы по де кейін мысалы құлан екеуміз неге айти университетке түстік ол жақта оқыдық кейін жұмысқа тұрдым жұмыс істедім дегендей бірақ бір байқасам анау риск орта, орта, орта ауыспайды да плюс минус бір адамдар болатын ыыы бірақ кейін мысалы осы елді ауыстырып жұмысты ауыстырғаннан кейін резко болады екен да прям смена болған кезде ортан мүлдем басқа екенін байқайсың да и сен басында кішкене адаптация керек керекс түсінбейсің бұлардың құндылығы не менің құндылығым не и сол кезде мен байқасам көп м жалпы мен көрген қазақтар көбінесе анау алыш айтпашы идентити празсқа кіреді екен кризис идентичности дейді ма яғни өзінің кім екенін қазақстанда ол сұрақты қоймаған ондай сұрақты бірақ көшкен кезде ол сұрақты қоя бастайды да ал ортасына қарайды ол өзіне ұқсаған адамдар таппайды и ол түсінеді а қызық екен деп и мен байқасам мысалы қазақ музыкасы бар дамып отыр ғой мысалы қазақ музыкасын көбісе тыңдайтын блалр шетелге кешкен балалар екен оказывается неге өйткені ана сағынады да қатты мысалы и ыыы ол кезде уже ортаға сен сіңісе бастайсың бағағыдай и ыыы мені компанияға келетін болсақ мысалы менің командамда қазір ыы қазір қателеспесем бангладештік араб жапон түрік белорус орыс татар украин жоқ па украиндықтар да бар басқа жерден ыыы и екі үндіс кісі бар бір шамамен бір бүкіл әлемнің адамдары бар да мына жерде сіз тимлитсіз иә мен тимлит емеспін жалпы бірақ былайша айтқанда соған жақын адамдардың бірімін и ыыы басында түсінбейсің мен басында ойлайтынмын бұл адамдар бар басқа мен бір басқа әлем әртүрлі ғой деген бірақ қызығы мен мысалы ұзақ уақыт сөйлесе бастасам ну примерно бір адамдар екенбіз деп түсіндім да hmm. общий былай ортақ құндылықтарды болсақ мысалы мен бір нұрмаханды алдында айтып ыыы ана үністер туралы айтатын да үндістер мен боған дейін сіздер үндіс достарыңыз болды ма мысалы оған дейін жоқ <Phillippet> болмаған менде мысалы үндіс достарым пайда болды да и мен ойлайтымын бұлар басқаша шығр енді мен, мен бізді сөйтсем үндістер тура біз сияқты адамдар екен да негізі ше мысалы оларда да бірдей құндылықтарымыз ұқсайды екен оларда да тойда мың қырық адам болады мен мысалы өзімнің коллегалрыма айтамын менде біздің тойда мысалы тм жеті жүз сегі жүз адамға дейін барады десе ой бізде мың жарымға дейін барады дейді олар біз там бізде келін шәй анау мынау десем ол бізде де бар дейді тамыыы ә, бізде там той көп не көп тура ұқсайтын құндылықтард байқайсың да мысалы и өмірде ойланбаған заттар туралы ойлана бастайды екенсің мен соны байқадым мысалы менің бір жақынр сол туралы айтып едім бір мысалы бір үндіс коллегамның фамилиясы былай айтып тұр да ағылшынша джейн деп оқылады да и мен ойлайтынмынбұн әкесінің аты шығар деп кейін бүйтіп сөйлесу үшін сөйлесу үшін сен кейін айтады мынау енді обедке бардым да сұрадым сенің мыну фамилияң не мағына береді дедім да енді фамилияы талқыла бастады қой сол кезде айтады бұл менің дінім дейді мен айттым ондай ді, дін бар ма не десем иә бар дейді қандай десем жинизм деген тіл екен мен кейін гуглды ашып қарасам жинизм деген былайша айтқанда как там ислам деген сияқты ғой фамилиясы былайша айтқандай Айт, өзі қойып алған ба и өзі сондай фамилиясы сондай екен өздерінің сондай регионның сондай дініне діні, діні, байланысты фамилия қоя береді екен да олар а деп сөйтіп ашып қарасам қандай не ерекшеліктерің қандай десем біз а, не жемейміз дейді а, не то что ну ет жемейміз это одно но біз корнеплодтарды жемейміз дейді да мысалы ә, оның ішінде картошка мысалы картошка деген корнеплод қой анау өзін неге десем өйткені біз соны жеген кезде оны өлтіреміз деп ойлаймыз дейді да мм біз өлтіреміз картошканың өзін сол үтан біз не жейсің десем біз анау ыыы ағашта өсетін заттарды жейміз дейді да көбінесе мысалы корнеплод емес заттарды жейміз дейді и мен бір күшті бір сол кезде ойланып қалдым да мен былайша айтқанда ол дін туралы вообще білмегенмін ол регионда болмаған бірақ олардың уже несін білемін да жоқ ол кісілердің діні ііі не ма тамағымен шектелген ба или басқа ғибадаттар бар ма ғибадаттар бар өздерінің бөлек мысалы мен үністерге байланысты келсем ол мен білмеппін олар там елу тілді тіл бар екен елу тіл бар екен олардың ішінде ішінде мен бұрын ойлайтынмын олар өздерімен бір өзара бір тілде сөйлейді деп сөйтсем менде екі коллегам бар екеуі оңтүстіктен біреу солтүстік индиядан біреуі оңтүстік индиядан екеуі бір бірімен ағылшынша сйледі Қида, мен айтатын неге сендер ағылшын сөйлеспейсің сөйтсем біз ті, ортақ тіліміз жоқ дейді ағылшыннан басқа сөйтсем оларға ағылшын ол біздің орыс тілі екен да сол үшін менде мен де олар жақын емес даже и мен уже ойландым менде уже былвтар басталды и ортаның қаншалықты как бы влиять ететіні әсер еткенін байқадым да уж қазір мен дүстерді көрсем басқабылай қараймын уже кішкентай сұрақ қойсам болады ма мысалы мысалғы ені қазір, қазір көптеген жастардың арманы ғой шетел асып кету ә. сол жаққа барып қызмет ету сіздің осы қадамға баруыңызға қандай да бір кейіпкер -кейі, өнеге болды ма м қайдан ғой? шықты ол идея деген ол енді мен былай айтайын мен IT маманмын да и айти маман болғандықтан белгілі бір деңгейде менің екі мың айтайық он алты он жетінші жылдары ыыы ә, бір потолокқа тірелген секілді сезіндім өзімді жергілікті иә ортақ қазақстанда рын нарықтың былайша айтқанда ол кезде қазіргідей қазір кішкене дамып жатыр бірақ айтайық бір бес алты жыл бұрын ондай болмады мен шынын айтсам ол кезде уже мен білетін компанияның бәрімен жұмыс істеп шықтым мен білетін көп мен енді мобильный разработка дейді біз соымен айналысамыз ана соткалар айфондарға қосымша жасаймыз букинприложениесін жасасыз б қайсы мен соны жасаймын мысалы өзім қойыңызша қолданамын қатты қатты қолданамынн санау поезд жасғаның бәрін мен менсоны жасаймын ә, бүгін кеше бара шықпай жатыр ен поис бар ғой единственны бр пойст сияқты разница ана гостница істеген кезде қасына қала жазсаң че то шықпай қалып жатыр соны біз обсать етеміз негізі одан кейін талқыласақ болағын ғой сындай қызық мәселелер негізі анау жұмысқа байланысты иы ә, мен короче осы ыыы бір он алты он жетінші жылдары бір белгілі бір сондай бір нені байқадым өзімнен ә, толок потолокты байқадым и ортама қарасам ыыы айти былайша айтқанда айти ортаның сол кездегі бір белгілі бір стагнация жүргенін байқадым да өйткені жаңа компаниялар жоқ көбінесе стартап ашқымң келсе там инвестмент деген кішкене дамымаған кездер и мен ойладым окей менде қандай мамн қандай варианттар бар қарасам мен ұнайтын компанияларды іздей бастадым да именно сондай жағынан и маған букинг ұнайды мысалы мен білемін ол компанияны мысалы немесе маған гуglл ұнайды faceбуoк ұнайды окей көрейік дедім сөйтсем маған одан бөлек қоғамның болған байланысты өйткені мысалы мен айтайық бір какой то зимбабеға барып сол жақта жұмыс істесем адам баласын танымаймын да маған қиынблады да интеграцияс мен ойладым окей қай жерде қазақтар бар өзім сияқты сөйтсем букингта мысалы қазақтар көп екен бізде бір белгілі бір жігіттер бар өздері бір танымал болған сол жерде ол жерде ең қазі старший кім деген камераға дейін әлібекке сәлем алибек датбаев деген мысалы бауырымыз бар ол ыыы саршатарың сол ағаларыңыз сол ма ағаларымыз бірі иә ол өте көп қазір былайша айтқанда бір директорлардың бірі ол жерде бір нормальный орын алғашқы ғой әнімесінің ол кісі мысалы қатты әсер етті да бізге де мысалы өзінің ы несімен мысалымен дегендей и біртінен біртінен тартыла бастады мен ойлайтынмын ыыы уже барған кезде байқасам біздің қазақтар қазақтармен араласады да өздерімен бірігіп жүреді біріп жүреі мен ойлайымын ей біз неге басқалармен араласпаймыз деген сияқты мен араласамыз бірақ олай қатты емес сөйтсем барлық жер сондай екен ғой мен ойлаппын біз ғана сондаймыз деп сөйтсем кәрістер кәрістермен орыстар орыстармен қазақтар қазақтармен енді белгілі бір ыыы ортақ бір мүдделері бар адамдар всегда бірге болуға тырысады екен қанша дегенмен мен, Соны мен байқадым бірақ еуропалықтардың жоқ сіз ауысу барысын қалай не үшін кеттіңіз ұнаған үшін да ұнады орта бар болған үшін иә сіз жаңағы кісіні кетпей тұрып таныңыз ба таныды ол кісі болмағанда білмеймін енді ол кісі бірақ ыы жақсы пиар жасады да былайша айтқанда hmm. себепші себепші болды былайша айтқанда бізде көп біраз жігіттер сол жігіттің әсерінен барды да ана былайша айтқандаана қандай да бір кейіпкер ой салып берді ғой иә мхм а қазір мынандай енді осының жалғасында сұрақ сіз қазір өзіңіз енді медиа танымалдылық бар белгілі бір деңгейде жастарға қандай кейіпкер болып отырмын деп ойлайсыз мен өзім иә жалпы ол вообще идея бар ма ыыы бар бағана осы қуаныш мырза дұрыс қазіргі не ыыы ролл модел дегенге байланысты себебі мен қазір бір зат түсіндім мен қазақстан ткен менде былай да мен белгілі бір ә, мысалы подкаст болсын бір белгілі бір заттар жасаймын жастарға арналған көбінесе неге жастарға арналған себебі мен өзім сол кризистен өткенмін мысалы бағана қуаныш бірге оқып жүрген кезде бізде менде мынандай проблема пайда болды мен өзіме ыыы ұнайтын орта таппадым сіз лицей оқымағансыз оқымадым мен физматты оқыдым бірақ мен мысалы намаз оқитын ыыы бағанағы жақсы оқимын бәрін істеймін бірақ өзім дамытатын орта таппай кеттім да баға шамил оуеновтің кітаптарын оқитын бағанағы тони робинстың кітаптарын былайша атқанда бірақ орта таппайтын да ол, ол проблема өзі жоба жоқ ықтарыңыз орта бізде жоқ иә қстати болмада бізде и құндылықтар орта орта таппадым и мен былайша айтқанда біраз жұмыс жасадым шынын айтсам л ортаны табу үшін да өзім былайша айтқанда мен таппадым оны мен құрастырдым ол ортаны мен бір түсіндім бағана рол ролл модел дегенге байланысты мен рол модел бар болу керек бірақ бір адам болмау керек соны түсіндім да себебі қанша деген бір адамды ролы қылып қойсаң ол кісі қателессе сен қосын, дәріп тек yeah, шың, бір білеймін бір кешіре алмайтын сияқты қып қалай сн осылай ателессеңын дәріптеп кетсеңіз иә шын андай бір алшы идл болып кетеді ғой адам сондайға байланысты сондықтан мен өз басымда кішкене құрастыра бастадым өз образды ол сізде сіз де барқұлан да барбылайша айтқанда иә бір неге байланысты иә тақырыпқа байланысты мысалы мен ә, белгілі бір білмеймін сату сату жағынан мына адамға ұқсағым кеді мысалы айт жғынан мына жағынан ұқсады спорт жағынан мынадан ұқсайды былаша айтқанда менде образ бар баста басқа жаңағы неге нарике мырза қай әрекетте немесе қай бір сипатта сіз өзіңізді жаңағы кейіпкер бола аламын деп ойлайсыз жастарға менің ойымша дамушы жастарға бірінші очередь именно өзін іздейтін адамдарға екінші мүмкін айти мамандарға үшінші м өзін мысалы кезінде мен сияқты іздеп жүрген адамдарға қараңыз осы жерде бар ғой негізі осы жерде кеше мен бір жігіттермен де сөйлестім ә, үлкен қателік иә yeah. бәрімізде болады ол кәсіпкер болса да болады mm -hmm. там подкаст шығарса да болады кітап жазса да болады и үлгі боламын деген кез де болады mm -hmm. бәріне бірдей yeah. ұнауға тырысу то есть өте үлкен бір не да ауыр жүк болып кетеді а бізде қоғам оны кешірмейді мысалы үшін сіз айтсаңыз мен и yeah. мыналарға мін қалғандар түсінбесе окей мен оған талмаймын деп айтсаңыз он қоғам негізі қатты кешірмейді өйткені қоғамда қоғам дегенд кім қоғамнан шыққан әке шешеңіз yeah. қасыңыздағы білмеймін бір үлкен кісілер болуы мүмкін hmm. сен біреуге ұнап біреуге ұнамайтын болсаң то есть ол сенің телевый аудиторияң мынау менің телевой аудиториям мынау ыы hmm. оңға солға кеткендер менікі емес десең көбісі түсінбейді да иә yeah. там мысалы үшін менің адамдарым айти мамандар десең онда филологтар шығуы мүмкін нағып біз емес деген сияқты үкін <laughs> бірақ вот осы осы бір ключевой момент сияқты да то есть менікі мынау мына мынау как раз осылаймен жұмыс істеймін осылаймен жұмыс істеймін қалғандары өйткені неге өйткені андай ғой ы там бір маркетинг болып кеткен жоқ па мынау жоқ жоқ неге береді ыңай мүмкіндік береді ғой андай более сфокусированный болып ғойшы иә мына рамазан сабырлық айы иә сабырлық вообще в целом иманның жартысы сабырлық дейді негізі сабырлық деген нәрсені көп білеміз ғой ол сабырлық как будто бір ашулансаң ғана бір уайым қорысаң ғана бір сабырлық сақтау сияқты болады да бірақ сабырлықты ойландым мен ше ой осы рамазанда мен прям фундаменталды көзқарас өйткені қазір енді нарық өзгеріп жатыр уже маған да өзгеріс керек мен де өзгергім келеді жаңарғым өз келеді осы қалай болады осы қалай болады деп сабырлыққа байланысты и мен қазір мысалы үшін ыыі мынандай бір вывод с д сабырлық деген нәрсе асықпау болатын болса ол жай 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 жайд жай жай жасау керек қой бір нәрсені деген нәрсе келеді да өйткені құдай тағала да бұл н енді бүйтіп бір моментте жасаған жоқ қой жайлап дамытты да мысалы үшін өйткені неге ә, і білмейін осы осы бізге үлгі болған шығар депші ші мені мысал үшін мынандай нәрсені түсіндім там баяғыда мен грандиозный үлкен бір проекттер жасағым келетін еді да мысалы үшін там курс жасасаң бес мың адам отыратындай иә ста сонда, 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 масштабқа жұмыс істегім кееді ол жерде енді қалай болатынын білмеймін қазір мен мысалы үшін будиковый жасағым келеді ше кішкандай қатты үлкен жасағым келмейді например ыыы одан кейін барып ы баяғыда бүкіл адамға ұнау ұналғым келетін мен и жетпістегі адам болса да там бір он бес жасар бала болса да всеобщий бір любовь иә иә бір анау енді сондайға қатты не қылатынмын қазір мен өзім үйткім мен мысалы үшін қазір қарап бір белгілі аудитория бар аудиториядан түсінбей қалса мен окей талмаймын уже мен білмеймін осыған не келдім да и жаңағы роль модер болуға байланысты бұл анау егерде бір дұрыс бір целевой аудиторияға өйткені қарашы біздің қазақ қоғамында біреуге үлгі болу деген жақсы бір не бар иә yeah. талпыныс бар и дініміз де бұған үгіттейді иә yeah. дініміз бұны үгіттейді ә, бір адамның там иманына келуі бір адамның жақсаруы жалпы мұсылманның ең жақсысы пайдалы болған дейді ғой иә бір ана yeah. үлгі болу оның болашақ сауабынан саған дивиденд түсіп тұрады ғой негізі то ол да бар да өте выгодный нәрсе да негізі үлгі болу бірақ бұл үлгі болу барысында бәріне бірдей үлгі бола алмайтыныңды да, түсінсең сонда көбірек адам үлгі боласың да иә yeah. мен аны түсінбей қалдым үлгі болуға деген ұмтылыстың өзі андай қорқынышты емес па нездоровоео <год Display> неге жоқ неге олай емес о ана қай мен өзімді үлгіге лайық деп санаймын ол эгоға а... жақын тақырып болып кеткен жоқ па мысалы үшін не үшін жастар кітап оқисың мысалы үшін кітап оқып жатырсың сен н кітап оқыпатыы елдер маған қарап менің кітап оқығанымды көрсін деп па жоқ әлде өзім білім алғым келіп па жоқ сен өзің ындай ғой өзің істейсің мысалы үшін элементарно өзің дұрыс мұсылман болып жүрсің иә бұл и так жүрсін сен бұны ол и так онсыз болмайды ғой сен өзіңнің ішіндегі твердый нәрсе болмаса болмайды ғой ол бірақ мынау нәрсені жақсы нәрсені үлгі бола алу то есть ол үлгі болмау да бар вообще үлгі болмау вообще мен сіз негізі позицияңызбен келісемін негізі келісемін позицияңызбен ыыы өзіңнің жұмысын істей бер халадар тауып алса тауып алсын деген сияқты салдары иә оны келісемін бірақ мысал үшін мен ыыы ә, мынау наркбе бауырымыз маған қатты ұнайтын нәрсесі мен өзім бұл кісінін бірінші рет көріп отырмын бірақ андай маған көп OK? сповать ететі да там подкаст жасап жатады ана жаққа жүріп жатады біріншісі иәпод сондай ғой иәфай би сіздкі ме еді жоқ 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 файн дю енді ол ең бірінші орысша бірақ ол орысша болатын орысша болатын иә мен анау подкаст бастаған кезде мен андай сұрақтан бастадым ғой подкаст деген не деген сұрақтан бастадық қой біз нутиплезде не кім түрткі болды сізге бастауға мен шын айтсам вот енді мен айттым осы жерде маған үлгі болған кісі тим феррис болды мимфс бәрін танисыз шысдар ені тим ферист енді ай көрерменге түсіндіріп айта кетейін ол американдық тренер деп айтсам бола коуч да америкалық кәсіпкер ғай кәсіпкер коуч бағанағы жеке дамуға байланысты көп айтады бірақ ол кісінің тим ферри шоу деген бір керемет несі бар номер одиндердің бірі ғой деймін yeah, yeah, иә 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 сол менің қатты енді анау как работать са... четыре часа в неделю деген кітаптың авторы иә yeah, иә yeah, иә yeah, сол кітаптың авторы өте көп кітап жазады бірақ маған ол қатты әсер етті қалай мен ол кісіні көп тыңдайтынмын өзім ол баста тыңдаймын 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 и бір кезде сұрақ қойдым неге мынандай мынандай форматтағы информация бізде қазақ тіліне берілмейді дедім да именно ол кісінікі өте ұзақ ендід мына көр үш сағаттық подкасттар ғой үш жарым сағат жазылады да прям андай прям эдитинг кат деген жоқ прям вот о тұрады да микрофон қояды да жаза береді да и бітпей енді білмеймін қанша эпизод бар екен ол кісінің мың мыңнан асып кеткен шығар уже ыыы и ең қызығы ол кісі оны жазбай қ қойып осыған байланысты е кітап жазған да соны былайша айтқанда соны жазған бәрін тыңдау мүмкін емес ананың бәрін тыңдау ол кісі соны алып кітап жазған оның үстіне махабат бірнәрсе титанов па қалай иә ы жоқ н бір нәрсе титанов иә ұмытып қалдым Ә, Tribe of Mentors деген бір кітабы бар есімде соңғы оқыған енді ол кісі маған қатты әсер неге өйткені ол ол кісінің бір ұнайтын жері былай ол кісі ұм, белгілі бір тақырыпты та таңдаған сіз айтпақшы нишаны таңдаған сол нишаға ұра береді ол кісі ол мұс, ол кісінің ең номер одін тақырыбы продуктивитито еть продуктивность кімді шақырмасын илон маск шақыра ма ол швальценеггері шақыра ма ол обаманы шақыра ма ол әрқашан продуктивн сен қалай өзіңді былайша айтқанда сақтайсың қалай сен дамисың сен білесің да тим феррис қандай сұрақ қоятынын примерно и оны күтесің еще ана біреу бар еды да, ғой біреумен интервью алу үшін баняға барған түскен деген иә yeah, иә иә yeah, сондай бір өз... баняда алғандайш бірнесін иә өте қызық кісі енді и маған сол кісі әсер етті мен ойладым блин мынандай мынандай бір адам керек бізге дедім именно ол кісіні конечно бәрі тыңдамайды өйткені все таки ол ағылшын тілінде жасайды да сондықтан мысалы америка емес бүкіл әлем тыңдайды осы жаңағы не ылайыншы мен мысалы үшін қазір құдай қаласа кеше әйтеуір бісіміллә деп біздің менде бізде не бар келесі жаңағы шоуды істегіміз келеді мен арманым да мысалы үшін арманым болғанда мен түсіндім мысалы үшін істегім келетінін и кеше біз бастадық біссімілла деп әлі шыққан жоқ енді құдай қаласа осы подкасттан кейін шығады екінші шанс деген үлкен сондай шоу бұның форматы бар мысалы мен стенд бар ол маған ол жағынан үкеиә ол жағынан кішене үлгіі қараймын көремін болмаса джо роган мысалы үшін ол жағынан бірақ айтайын деген нәрсем мынау да үлгі бұл деген мынандай ол бірінші шарты сенде ол тақырыпта енді жүз процент ешкім бола алмайды иә yeah. ну бір хотя бы бір алпыс жетпіс процент па бір может бір сексен процент па экспертность иә ол тақырыпта болу керек шарт мысалы uh -huh. сен намаз оқып жүрсең хотя бы бір м оразаң там та, намазың түгел болу керек та ше намазың түгел болу керек хотя бы деген сияқты ша бұл біріншісі екіншісі саған үлгі болып жатқан адамдарға көмектесу керек та мысалы yeah. үшін кеседің мынандай нелері видеолары бар кесе деген өзі үлкен блогер влог yeah айтады ол тек қана блог түсірмейді бірақ ол айтады кейси сияқты сторителленгті қалай айтуға болады деген блогтары бар там болмаса там қандай камераны қолданамын дейді переходтарды көрсетті, хотя ол тақырыбы вообще басқа туралы бірақ ол түсінеді да мынау адам маған қызығып жатса мен бұған қалай не қылсам болады деп қалай прям осы теманы не қылсам болады и ол мен инфобизнесмен болса мен оны түсінетін едім иә ол жарайды ол қасында болып депші жоқ ол прям мынау сізден үлгі алайын десең оға подкастке береді да ка, <соста> как раз таки как раз таки жаңағы сабырлық темасына келетін болсақ yeah. көп көп адамдардың мысалы үшін осы айда үйренген нәрсем аз адамға сабақ бере алу да hmm. б менде масштаб маған қызығатын масштаб болмаса мен қиналатын бар ғой и мен бір ете фильм көрдім тв спирит қалай бі, бір великолепные приключения мистера тви спирит деген фильм бар hmm. көргенсіздер ма жас бала өнертапқыш бала туралы шы соған ол вечный двигатель туралы не қылады да тауап ал сонда ізденеді да и бір неге барады музейге барады музейде кішкентай музей ғылыми жетістікке байланысты и анау бала ана музейгі көреді де ана темамен ауырып қалады ғой и анау сол он жасында енді фильм ғой рас өтірігін білмеймін он жасында үлкен не қылады да награда алады ше сол жігіт <ррррңақа> сонда ойладым да анау музей болмаса ана адам сол болатын еді сол бір адам сабақ беріп жатады да ал мен байқап отырмын бізде көбінісі егер масштаб болмаса и yeah. масштаб болмаса ешкім кіргісі келмейді да темағашы иә yeah. бір адамға үлгі болу ол адамның өмірін өзгерту әлемдегі көп нәрседен қымбат та бір адамның өмірі өзгеруші иә и мен америкада бір жақсысы блин мысалы үшін жүгіру болса жүгіру бойынша не бар там сторителлинг бол сторителлингке байланысты там кроссовка таңдау болса кроссовка таңдау то есть адам өзінің темасын таңдап алады иә и ол темада аз адам ба көп адам ба ол коммерческий түсінемін инфобизнес болса онда нарықты зертте окей сенің негізгі бизнес кәсібің осы нарық болу керек бірақ бұдан бөлек осы ақша тауып жатқан болсың кейбір тақырыптар болуы мүмкін саған ол қатты ақша әкелмейді скорее всего әкелмеуі де мүмкін бірақ прикинь бір адамға нартби болса жүр ізденіп жүр қазақтың қандай красавчик жігіті бірақ бір болашақ ахмет сияқты бір болашақ білмеймін шоқай мұстафа шоқай сияқты бір болашақ там сәкен сейфуллин сияқты бір адам жүреді ішінде талпынып и анау анау кітап прям анау подкаст анау видео анау аудио сені шабыттандырады да бір күш болады ғой иә моментте ана может сынып қалмау есімде мен ауылда тұрған кезде повесть о первой любви или книга собаке динга деген бір кітап болған осыншаа кітап мен оқыған екінші кітабым өмірімде вообще қатысы жоқ анау кі барш дым қызық кітап негізі ші бірақ маған анау кітап оқи алатыныа бір кішкентай шұқа кітап болды да прям бір не әсер етті ше есімде мен анау сиыр не капуста екенбіз ойлан ауылда ауылдың жерде канал бар капуста екенбіз примерно күз примерно бір он градус бар шығар салқындау мектептен келемін и капуста екеуміз бір екі гектар жер сол капустадан ана ақта сиыр келеді сиырл пада дейді ғой бізде ше

үлгі болу деген ескенде ескенді өте жақсы сұрақ той келісемн сен өзің бір по любому боласың толасың негізі адамда табиғи бөлісу деген бір не бар у қажеттілік бар иә толған кезде өзі өзі болады ол а бірақ ә, сол кезде сол сезім болған кезде эго не эго тонкий момент Үху. шайтан может түртеді может ананы түрту мүмкін да может сен егоң кетіп бара жатқн шығар деп тіті түртіп қоюы мүмкін мен білмеймін теманы айта алмаймын ол нарықта емесмін шайтандардң нарағында емеспін да бірақ са, саған үлгі болу сен сенен сенің үлгі сенің үлгіңе қажеттілік мұқтаждық бар адамға көмектесу да бәлкім ол пост болады бәлкім ол видео болады то есть мысалы үшін сенде бес жүз ақ просмотр болуы болу мүмкін прям бір ақ бес жүз просмотр супер лояльный адам болуы мүмкін да сенде ші мен қазір мысалы үшін екінші шансты мен қазір көп қаралымды күтпеймін мысалы үшін ері целевой т мен ойлаймын қазір он мың болса вообще супер болады болды да а біз есімде мен ттв басынан түсірген кезде қаралымдармен көресің ғой сосын мен бір трендке шығатындай бір сондай бір ютубты көргеннен кейін анау сен по любому не л алдында да бағдарламаңыз болды ғой анау иә вообще менде мен көп провалдар болды да и провалдар қарап отырсам мен ол кездегі түсірген видеоларым қазіргі видеолардан көп жинаған бірақ ол кезде мен талғаммын иә қызық иә ол кезде ұнамаған маған мен қуанып жатырмын ше қуаны мырзаң айтып енді мырзамен бізге ә, ә, партнер болып жұмыс істедік қой иә неғылған кезде сол кезде қуаныш мырзаға отыз процент конверсияның өзі конверсия емес ойлашы то uh есть -huh. мысалы жүз ә, адам заявка тастаса соның отызы сатып алса ол қуанш мыраға ол да показатель емес қуаныш мырза где то елу қылғысы келеді отыз бес қылғысы келеді андай да қуаныш мыра барлық нәрсе максимально жасайтын да жасауға тырысатын барлығы жаң анау гжоқ талдатсаң кеді уже мен қ менің қателігім мындай болатын еді да олар әшейін just number дегендей ғой олар әшейін санын айтын да мен қазір мысалы үшін жайлап уже рамазан айттым ғо рамазан маған фунаментально қаты әсер етті бұның артында адам тағдыры бар екенін мен түсіне алдым да то есть мысалы үшін қарашы қарашы екі жүз елу алты просмотр блин херня американецтерге бар риза болатыным ше иә қарамайды ә оларға процесспен жиырма алты адам отырады просмотрда жиырма алты адамда бар ғой білмеймін өте андай бір жаңағы бес мың адама вступать етіп жатқандай с үйленіп бірақ тағдыр деп қарасаң вообще совершенно осы қарайды ғой то есть үлгі болу деген сияқтышы и мен сізге осы жағынан қатты риза боламын да прям тыпыр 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 жақатпайды мен ойлайтынмын мынау кісіге бір жеке бренд керек шығар анау шығар деп бірақ мен енді мысалы мен жақында ойланып қарадым да менде қазір енді әртүрлі әлеуметтік желілерде өткіземін мен андау қаңтар оқиға кейі менде телеграм оқырмадар енді екі мың процентекі мың процент айтасалн айта салайын бұл жігіт бізге қаңтар оқиғасында көп адамға телеграмда интернет берген осы жігіт білесіз ба проксилар болды ма сіздерде иә вот прокси осы істеген қазақстанда бәріне таралып бәріне таратқан иә менде короче мынандай болды да телеграм оған дейін жүргізіп келдім менде жеті мың подписчиг мен былаймын ғой короче жеті мың ема мен жеті мың бар ғой менде енді андай өзінң бір өте лояльный қасықтап жөнелген адамдарым ғой и енді қаңтар оқиғасы басталған кезде біз енді ар былай ойладық былай ойлатық сол кезде енді бір момент шештім ладно давай біз бағана масштаб жағын ойландым да мен енді кішкене оны оф топ болады бірақ мен мысалы анама звандадым да сол күнде әлі бірнеше күн звондай алмай сол кезде анамның мысалы қаңтар оқиғасы жайлы ештеңке білмейтінін білдім да ортасында жүріп сон и мен ойладым бір тағдырың адамы осындай болса сондай қаншама адам бар қазір далаға шығып жібердім де и енді дұға айттым шынын айтсам сол жерде мен егер мен дұрыс емес жасасам алла кешір бірақ мен кажется өзім по совести жасаймын қазір ұны деп ше и соны жаса бастадық и ыыы жеті мыңнан жетпіс бес мыңға көтеріліп кетті ғой үш күннің ішінде ыыі и мен салыстыра алмаймын да мұнандай аудитория өмірде көрмеген да жетпіс бес мың адам басты есептеймін мынау и ыыі ә, былай неге қоямын әлемдегі ең үлкен стадиондарды қараймын да олардың өздері жетпіс бес мыңға жетпейді да сон ойлаймын мә мені сонда қанша адам қарап отыр деп ше бүйтіп масштабынан көріп өзім қорқамын да ә, ананы көріп қазір енді кішкене азайды бірақ ыыі ә, бағанағы мәселе да біз сандарды визуализировать ете алмаймыз да все таки санның артында не ж тұрғ и ыы мен былай байқаймын -бай мен енді сіздер сияқты ондай масштаб жасмадым ғой көп заттарды мен мысалы білемін мені белгілі бір адамдар тыңдады оқиды дегендей деген. бірақ мен арғы жақта тұрамын ғой то uh -huh. есть мен подкаст жасаймын саламын и шығамын да далаға кетемін мені ешкім танымайды ол жақта ол жақта ана өмірден кері байланыс жоқ иә өмірден кері байланыс жоқ маған максимум комментарий оқу мүмкін инстаграмда <і proposals> мысалы немесе басқа жерде бірақ шын өмірде адамдар танымайды мен вообще там өір ну как бы европада тұрамынн көршілері бәрі там р как бы вообще ол жағынан не жоқ қай қала амыстардам иә амыстардан иә масштаб керісінше анау не қылатын бір қуатын сияқты мен бір зат айтсайыншы теңеуге қатысты ы қоғамдық лекция деген жоба болған кезінде ә сол кезде біз өз өзімізді жаңағыдай ынталандыратынбыз да осы қоғамдық лекцияға келген кісінің ең болмаса бір кісі бір сәл де болсын ойы өзгеріп кетсе біздің бүкіл осы жобаға кеткен күшіміз энергиямыз ақталды деп қарайтынбыз да и оны ешқалай бақыламайтынбыз басқа қылмайтынбыз бірақ сондай бір үмітпен жүретінбіз да и сол кезде бір мынандай теңеу болған ыыы сіздің қолыңызда кішкентай алау бар болатын болса ол ары кетсе бір екі үш метр жарықтық береді сізге айналаңызға содан көп адам мен сім бейт, мүм, не қылады да оны менсінбейді не жарық мынау керемет халықты бәрін жарықтандырып жатқан жоқпын деп ойлайсыз да бірақ дәл сол жарық басқа адамдарға бірнеше шақырымнан көріне алады дейді да бағыт ретінде ориентер иә бағыт ретінде белгі ретінде мен бұдан мынадай зат айтып келіп тұр да мысаы сіздікі сияқты болсын немесе мен сізде машина жоқ деп ойламаймын бірақ жалпы алған кезде әрбір көрермен тыңдарман тура сол сияқты өзгеге шырақ болатындығын ориентир бағыт болатындығына ескерсе онда ә, жалпы бірін біріне кейіпкер болған алған қоғам болатын еді да yeah. бұл, бұл қараңыз бұл өте андай фундаменталды идея да өйткені қараңызшы ә, бірақ бізде осы қаһарман болған кезде тек қана моральдық тақырыптан ғана қаһарман болудыда біз қаһармандық деп санаймыз да mm -hmm. моральдық деген не ол и имани тақырып болу керек болмаса там білімге байланысты yeah. енді сұраныс yeah. сода болыптұр иә yeah. yeah. uh -huh. бірақ от менде исламға байланысты исламды қазір исламдағы біздің неміз андай көп көп, жерде формат андай да мені қатты сол уайымдататын шы не дінге көп кіріп кеткен жоқпыз ба жарайды енді өміріміз дін ғой біздің енді ше мысалы үшін кейбір өміріміздің дін енді біреудің определенный тақырыбы емес қой ен иә мысалы үшін андай да үйрен инфобизнесте үлкен қате бар иә үйрен үйрет деген өте қатты бір тұрақсыз модель да иә үйрен үйрет үйрен қолдан үйретіп болатын болса проблема жоқ иә имнн өзімде де көп жерде байқадым менде мысалы үшін көп жерде баяғыда есімде шәмил мен де түркияда түркияда тұрдым сіздерге yeah. қарағанда разница интернет слабый подкаст жоқ вообще тотально сен кетіп қаласың да и сонда uh -huh. біз шәмилдердің шәміл Шаймил үйрентін кітаптарын оқыдық сонда мен метрода келе жатырмын uh -huh. кітап оқып жатырмын метрода и мен мына бір жерде өзімді бп ұстадым да идеяны шы Өзен бір әдемі бір мысль болды ана кімің сажара деген бір переводтың біресені түсіндіріп тәпсірлеп алады да ол кезде кітап не жоқ қой Құлай說қ қазір кітаптар жоқ қазір жерде ананы несін шығарады неге умароға соны алып шығарып печатесің оқисың оқып жатырмын ына ә, бір мә мықты идея екен айтып беру керек осыны деп мен деген ойды өзім ұстадым да не беру керек айтып беру керек екен ананы депші мынаны бөлісу керек екен депше или бүйтіп сұрақ қойса бүйтіп жауап бересің деген сияқты мен қараймын менде анау тұтыну барысында мен мақсатым біреуге айтып беру да иә yeah. оны алайын өміріме енгізейін там хотя бы шмл үйренетін көп нәрсе бар да ол діннен бөлек там несіне байланысты ы ә, оның дисциплинасына байланысты там денесіне байланысты Спорт. там спортына байланысты мен көп нәрсе үл үл үлгі бола алатын адаммын да соны ойладым да емае не болып кетті деп и мен мысал үшін жаңағы көп жерде ә, қарағанбыз анау исламдағы негізгі функция негізгі идеологияны өміріңе бір қолданудан бөлек біреуе айтып беруге кетіп қалғанын түсіндім мен өзімде yeah и одан кейн айтым так лучше мен давай исламдң принциперін өміме қолданайын әдетте ол и так ананы нұрландырады и так и содан кейін барып жаңағы тақырыптарды айтамыз жаңағы тақырыпқа байланысты тек қана рухани тақырыптар емес өмірлік жаңағы жылдам оқуға байланысты ма а бізде вишь неде қазіргі қоғамдағы типа кейіпкерлер иә олар глобальный тақырыпты көтереді да жаңағ дін алла тағаланы о үйіп олар аудиторияның тұтқыны ғой иә аудитория көтеріліп алған и мына жақта бір адам келіп алып мына жерде келіп жаңағыда блин саяхат туралы болмаса арзан саяхат болмаса там қымбат саяхат болмаса там жүру деген таы мынау бітіп қалады да анау братишкаға ұқсап қалады да а хотя өмірдің барса пайғамбарымызды жүгірген пайғамбарымызды саяхатқа үгіттеген там басқа нәрселер болған о бір аспектті алу керек та иә сол аспектте не болғанға сізде бір теңеу болды иә енді сіздердің жаңа айтып отқандарыңыздан байланысты кейіпкер дегеннен енді андай мен ана бизнеске келгенде қазіргі кезде жаңадан бастап жатқан адамдарға мен айтамын да өспеу керек ше мен соңғы кездері соны түсіндім өспеу керек мысалы менде бір жігіт жігіт бар енді өзі күніге жасық салады да просто барады жастық алып келеді жасықты алады рекламасын түсіреді сатады командасында қатты адам да жоқ аутсторс там төлейді болды бірақ ана жігіттің ауруы бар мен қазір үлкен магазин ашамын үлкен команда жинаймын деп сосын көрді басында давай қазір көреміз деп содан кейін адамдар алды не істеді бірақ алдында тауып жүрген ақшасын таппай қалды да сонда мен былай ойланып жатырмын да кей қазір адамда жаңағ қуанышымыза айтып ғой модель деп иногда бір анау несін тауып алу керек сияқты да осы ә, қалай десем бір оңай жол емес бір анау орта точка безубыточность дей бір нәрсені ші өйткені кейбір кезде бизнесте сен көп ақша табамынде деп масштабироваться етемін деген кезде сен наоборот қадалып бұрынғы тауып жүрген ақшаны таба алмай қаласың мен бұны атын айтамын геморрой ақша балансы деп аталады ғой енді баланс болу керек да я то есть рдлннйгеой болады ұмытылғаннан ұтылады дейсіз ғой ұмтылғаннан ұтылып қалады да сол сияқты қазір мен байқаймын да көп адамдар мысалы кәсіп жастаймын деп неғып жатқан кезде бірден масштабты ойлап кетеді да не үшін олай деп ойлайсыз потому что кейіпкері сондай ғой g онша инфикни ал ол адам ше ойлаңызшы ескендір мырза ол ол адам күніге біреу сатып үйренсе просто күніге біреу да, сатып үйренсе кім оларға сондай кейіпкер болып жатыр ол көреді ғой мысалы instаgрам деген қазір көрдіңіздер көрді көрді. қазір инстаграм деген, өлі, көрдіңіздер? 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 деген ана блогерді көреді ойбай ананың өмірі керемет болып жатыр жоқ <қордық> элементі мысал айтайыншы <шоу>, қара келдің инстаграмға кірдің <қордық> бір адам әңгімені жіберіп жатыр иә үш <шоу>, қара үш мың алты жүз подписчигі бар мен ана жерде уже сомнене кетіп қалады да көпда қара автоматически то есть бұл автоматически блин мынау значит э, фильтр о фильтр да значит может не популярный мынандай өзін емес тақырыбы мысалы үшін сондай болып қалады а хотя олай емес қой негізі вообще связанны емес бірақ бірінші авто сол келеді да ә, жоқ бұл қай, ана құлан мырзаны айтып отқан тақына қалай кіріп кетді масштаб қой бұл ба, ма, элементарды масштаб та мысалы үшін көп болды, масштаб қой ол да ну no, мен мен бұрын бұрындашымен <түрік> сұрақ мынанай бұл кісі жаңағы адамдар бұ кісінің жетекшілігндегі сияқты жалпы қоғамдағы кісілер ә, ә. неге сондай сондайбірде масштабқа ұмтылыватыр өзі көтере алмайтын жаңағы бел шоқпарды беліне не үшін байлап ватыр деген сұрақ қойоияенді ә, ол ескендір мырза андай ғой мысалы мен соңғы кездерде еще анан қызық ол бізге ғана тән ғой қазақ тілділерге жоқ ол ол адамның психологиясы сонда бірден тез тз жетісіке жеткісі келеді мына қараңыз енді қараңыз ә, шетелді қараңыз немесе біздегі орыс орыстілділерді қараңыз олардың бизнес мәдениетіне қараңызшы мүлдем басқаша жүреді д өткенде мен бір шаштаразға бардым и мынандай қызық болды шашарыз отырдым да сұрақ қойдым даөім қашан мен бұл кіде соңғы рет болдым и қызығы тура он жыл бұрын болған екен да тура он жыл бұрын кездесоқ болып қалдым қалдымына жерде сна ісінен сұрап отырмын да сын еуміз сөйлескен кеде н түсінімдана кісіен і мн ілетін он жыл сол бизнесін жүргізіп келе атыр біздің қзргі мына қазақи инстаграмның көзімен қарайтын болсаңыз анау дама жатқан бизнес он жыл бойы сол бір жерде тұра ғой бір орын а бірақ қандай тұрақтылық та да? а біз біздің біз қалай жүргіземіз біз кірген кезде жаңағы біз нөмір бір болуымыз керекпіз ең бірінші болуымыз керекпіз, бірақ үш жылдан кейін біз нарықта бармыз ба жоқпыз ба бір құдай біледі иә yeah, мен бірде көл бірде шөл мен айтаңызшы қараңызшы мысалы бір адам бір күнде он сатсын он он штук товарын сатсын ертесінде екінші үшінші күндері там кетіп қалсын да бірақ бір адам бар да күніге біреу сататын ше күніге біреу сататын бұл бір айда отыз шүткік сатады да анау он түшкік сатады да сол сияқты негізі тұрақтылық маңызды екен да соны түсініп жатырмын тұрақтылық дегенде еще қазір ана нәрсені түсініп жатырмын да егер де мынаны есептеңіздерші бір адам ә, ыыы мен өткенде естіген ұмытып тұрмын енді қазір қателесуім мүмкін әшейін жүз мың жүз елу мың теңге тапқанның өзінде адам просто қаз, сар, оны статистиканы алатын болсақ ол еще ай сайын көп емес о он процентке ғана өсіп отырсыншыә бір жылдан кейін кәдімгідей ақша табады ол көп емес он процентке мынаны шетелдік мамандар еститін болса болады ғой бір процент көп емес он процент деген он процент деген сұмдық өсім ғой ол он процент бері жағы білесіздер ма адамдар қанша процент өсіп келеді сұрайсың ғой көрдіңіз ба сегіз айтады сразу сегіз айтады бес айтады мысалы өзі мынандай адам тұрады өзі бүйтіп қарапайым ғана қа, ақша тауып жүрген айтады сразу он миллион тапқым келеді сразу квартира саласы бұдан шығатын түйін кейіпкерлер теріс мысал да бола алады ғой болад, болад. болады болады өйткені оған қазір әдетте бізді, біздің қазір инстаграм қатты әсер етіп жатыр өйткені мен ойлаймын қазір адамдарда информационный бір қабылдайтын бір өзін, а, біз со теріс, осы... мысалды, теріс мысалдың өзі емеспіз бе мүмкін мүмкін бірақ біз бізге айту керек мен қазір мен түсін, түсіндім то что айту керек та асықпа ба дамыд и иногда бізде өзіміз айтып жіберу мүмкін да тапсай қолынан келеді ғой рекламаға көп ақша салжоқ жоқ мысалы бүйтеміз иә мысалы біреуі мен қуаныш мырза өзіңіз болған шығарсыз примерлар ана адамға көріп тұрсың да юнит экономикасына егер де рекламасына көп ақша салса кішкене қазір бір отдел продаж адам алып келсе көбірек ақша табатын бірақ ана адамға айтасың дәл моментте соны жасаған кезде анау қадалады дағықаразшы енді сіз сыртта жүрсіз былайша айтқан кезде бізде іште болып жатқан мына былыққа Yeah. Жаңа қазақстанға қазір сырттан қарап жүрген адам ретінде бізге қандай кейіпкерлер керек uh -huh. қандай кейіпкерлер керек емес окей okay, мен бағана мынан араласпадым специально мен мына өзім ө, бізде жалпы қазақ қоғамында мынандай бір ерекшелік бар екен біздікілер шыны шынымен айтпақшы быстрый успехты қалайды екен қатты давай мен осыған қарсымыс <рес> қазақ қоғамы деп окей жастар қазір ен енді жасап кележатқан бизнесмендер деп олар қазақ қоғамы емес жоқ қазақ қоғамның бөлігі қазақ қоғамның выборкасы вбкасы слишком үлкенивыборка белгілі бір ортада айтаын ыыы мысалы сіздердің орталарыңыз болуы мүмкін жас балалар шынымен бәрі хотят ну бізде амбиция выше крыши былайша айтқанда бәрінің ол жақсы негіз жақсы да бірақ менде мысалы мен мен сіздердікін бизнеса айтаын бірақ мысалы программист балалар келеді мған мен аға осылай істегім келсе мен айтамын мынаны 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 жасашы кейін қайтып келді қайтып келмейді көбісі негізі неге өйткені сразу гуглға жұмысқа тұрмын сен осыны жасайсыңншы бірінші сен кейін жасай алмайсың и крафтинг деген ғой иә иә то есть сен сен былайша айтқанда мен просто мынадай затты айтамын мен мысалы ыыы ә, жұмысқа тұрған кезде букин мен жиырма бес жаста болдым бірақ жиырма бес жаста бола тұра менде алты жыл опыт болды мен он тоғыз жасымда бастадым жұмыс істеуді шаман со бір екінші курста менімен қатар ііі ә, екі қыз болды да бірге жұмысқа тұрдық ыыы біреу жиырма бір тоғызда отызда болды менен бір үш төрт есе үш төрт жылға үлкен ну жасы үл, жасы жасы үлкен и олардың опыта 6 жыл менікінің де опыты алты жыл тұр сен қалай алты жыл бола тұра сен жиырма бесте боласың деді да мен айттым мен университетте жұмыс істедім дедім сөйс ол қалай дейді да бағанағы ұстаздың себебінен иә yeah, иә и ол оларға мені кіріп шықпайды да қалай студент бала может жұмыс істеуге мен кәдімгідей контрактпен жұмыс істегенмін сол кезде и олар айтады бізде олай емес дейді д и мен бір зат байқадым сол кезде біздікілер өте асығады екенбіз дедім да сол кезде мен өзім жайлы айттым да мен өте асығыппын дедім процесспен кайф алып үлгермейді ғой иә yeah. біздікілер ана еңбексіз емі үйренгісі келеді ғой мен даже өзім байқадым да мен неге сондай тым ерте бастаппын ғой дедім да мыналарға қарағанда и олардан кейін сұрасам мысалы менің бір коллегам бар ол қырықта жасы ол aпpлда жұмыс істеген өте бір мықты программист мен сұраймын сен жиырма алты жиырма жетіде не істедің десе ой мен не істемедім дейді да маған типа енжо дейді ғой иә я там типа ар жақта путешествовал я то делал это делал менвообще асықпадым дейді типа нең бар вообще асықпағамн дейді чте ты куда ты торопишься деді да маған тебе же всг лишь двадцать семьдейді да маған Барай, мен қазр барайын мен жиырм жетісін сен уже жиырма жетісің жиырма жетідесің деп айтатын айтатын да маған сол кезде мен байқадым и мен прост бір, бір пример келтірейін мысалы бізде әділет жақсыбай деген досым бар менің ол гуoглда істейтін жігіт қазақстанның ең бір топ программисттердің бірі топ кейс де айтай, деп айтайық бүкіл қазақстандағы ыыы ондық сіз қаншасыншамын деп ойлайсыз мен есептемеппін өзім жоқ енді ана жігіт енді ең мықтылардың бірі өзім ортамызда танимыз ол балан енді ол қызық ол өте көп жетістікке жетті университет бітірді ол силикон долинаға жұмысқа кетіп қалды гуoглда жұмыс істедім гуглда жұмыс істеді шамамен бір бір жарым жылдай ма істеді енді жақсы зарплата бағана басқа и бір күні алады да пост жазады инстаграмға мен гуглдан кеттім қазақстанға дейді мен тұрамын типа анау жанып тұрған бала да мен и қайтып келеді и оказывается г алыпты ана бала алыпты да то есть мен жұмыс істемеймін депті демалады да просто шок болдым шын айтсам оны естіп төрдім қалай сен осындай потенциал гуглда істеп жүрсең қалай типа кетіп қаласың деген сияқты се алатыға келдім кездестім сен әділетпен айттым сен әділет түсіндірші дедім что это было дедім сөйтсем айтады и ол маған күшті а айттым нәріпке қарашы дейді мы же никогда не отдыхаем дейді да орысша айтады маған біз ешқашан демалмаймыз ғой дейді біз неге асыға береміз дейді енді қарашы дейді мен мысалы төрт жасымда неге бардым садикке бардым алты жасымда мектепке бардым мектеп бітіре салып он жеті жасымда университетке түстім бітіре салып жұмысқа тұрдым одан кейін гулға жұмысқа тұрдым менде оказывается бір жылда демалыс болмапты дейді да бір ай демалыс болмаған дейді да менде вообще и мен америкада жүріп мен бір қарасам дейді мен е әке шешеммен дұрыс сөйлеспегенмін там туысқандармен араласпағанмын тауда болмаған бәрін есептесем мен и тұрдым да бір өзім былайша айтқанда өмір сүрмегенмін өмір сүрмегенмін ия там саяхаттамағанмын оказывается нормально вроде ақша көп бірақ өмір жоқ дейді да менде и мен, uh -huh. мен тұрдым да жоқ мен болмайды деп кәдімгі увольникь жазып кетіп қалған ғой и бір жарым жыл бойы алматыда жүрді ана бала прост просто прост ештеңе істейді прсто еште ісейі жмс істемейі ақшасы баре істейді енд өмір сүрді ғой өмір сүрді именно мен с жұмс жағынан ақта береміз иә ештеңе істеген жоқ жоқ андай имео жұмысқа тұрып деген өзім бір проектермен айналысты дегендей бірақ енді былайша айтқанда кайовать етіп жүрді анау мы зат істеп жатыр иә ол именно өмір сүрді вот именно ол тауға барады күніге бар волейбол ойнайды не істейді бір жарым жыл ешбылайа айтқанда кайфовать етті анау л и мен бір жарым жылдан кейін ладно не қалай десем мен честно я вот в жизни так олай рахаттанбадым дейді де ештеңке істемеуден дейді да былайа айтада әдемі кеіпкереіші и мен тұрдым да вау дедім да ол баламе е бізде подкаст жасғамыз сол бала ме сол как раз сол туралы сөйлескем қазір ол қа еседі соны бір жарым жыл бойы сылай ол өзім бір жобалармен айналысты өзі сондай бір сошал проекттерді жақсы көрді жасаған кейін қазір қайтадан жұмысқа гугл а кетіп қалды бірақ ирландияда жүр де қазір қырылып қалған ештеңе жоқ қазір ничего не ниче мектеп оқушылары осы алса иә бірақ проблема бізде қандай мысалы мен анау өзім американдық коллегам алсам сендер гапир аласыңдар біз алмаймыз кейін сұрсақ все бізде белгілі бір ы ә, проблемалар бар гп алдың мысалы көп американдық студенттер бітіре салып мысалы сабақ беріп кетеді да өйткені ағылшын тілін біледі ғой бір акуалды заттары біледі да келіп басқа жаққа кетіп қалады бізде мысалы көбінесе шын айтқанда мен мысалы физмат бітірдім мен ата алмаймын да мене бір навыктар болды мен бір жаққа барып етіп епер ала салатын көбнесенді шынымен қаражт мәселесі бар дегендей көбінесе да мысалы бірақ мүмкін болса мен кажется обязательно бару керек себебі мен менің ойымшам он жеті жаста мамандық таңдау деген өте бір қиын ол кезде неадекватныйсың ғой жоқ мен вообще келісемін жиырма жасқа дейін таңдамамын мамандықтышы жоқ мысалы құлан вот сен точно айта аласың ба мысалы мен мамандықты дұрыс таңдадым жоқ өйткені құланның көзінен көретінмін соны өйткен өзім құланмен бірге оқыын сол кезд белгілі болды ма жағдайы жоқ мен өйткені мен аi ти атимен айналысатын адықта мен мен былайайтамым сексен бес пайыз студенттер мен білдім сендер ол программист болмайтынын өзім да мен айтадым сендер не қиналып жүрсіңдер жоқ енді ол оған кішкене не керек қой енді бұл енді әке шешесі үшін оқыған шығар может диплом үшін оқыған шығар қара а мен түсіндім ой оны а мен түсіндім екінші курс мен екінші бастап жұмыс істедім а түсінбей жүрген қаншадам бар сіз не үшін оқыдыңыз ары қарай ну просто ата анам үшін сол ғой әлеуметтік қысым ғой бізде сыртқы қысым әйтпесе мемлекеттің ойлаңшы қаншама қаражат кетіп жатыр да сол үшін бша негізі қылмыс қой жемежең жеңбеген кезде моральдық қылмыс как миниум мен негізі үшінші курстан ма екінші курстан ба тастап к келген кезде ыыы тастатқызбайды ғой ата анаң жоқ андай болды да жоқ қазір қара кейбір кісілер қазір бүгіннен бастап ыыы анау тұтамаз деген өлеңді тыңдап алып бәрі монстдан секіріп кеткен сияқты ыыы қазақстан болашағы де деп отыро ол болмайды ғой точно андай университеттен шығып кетті деген әңгіме емес мәселе одай емес бірақ оқуға түсемін деген адамдар болатын болса менің ойымша мынандай тіпті жиырма жасқа дейін бала көру керек деп ойлаймын да мен мысалы жиырма жасқа дейін бәрін істегемін да иә ананы сатып көрдім бір жаққа жұмыс істеп көрдім парк пакер боламын дедім анау то есть андай басыңда қандай идея бар бәрін көру керек мен мысалы үшін өмірімде бармаған спорт түрі жоқ Үм. ойнамаған аспапта попытка көп болғанда провал бәрі бірдей провал ә. бірақ менде өкініш жоқ та да? ал ә, мына жерде көп балалар білмеймін осы жерде көру керек та бірі кодинг болса кодингті көрсін болмаса білмеймін біреу повар болатын шығар вот жаңағы идеяна келеді ғой қараңызшы из за того что біздікі престижный бізде престиж қай дпайтса болды контрибютшін дейд ғой валюe котрибютон қалай болады азаықшасы вообще қоғамға әсері бар ғой иә вот қоғамға беретін қоғамға беретін ә, әсерінен гөрі престиж бізге көп ә, не де андай ә, бір жылтырақ болып көрініп тұрады да мысалы үшін мен қазір ойлаймын кейде мысалы ойлаймын кейде қазір анау там стартап проект бір нәрсе дейді ғой мен мен өзім мен стартап проект бойынша ыыы мынандай бір өзім не деп ойлаймын да потенциал бар деп ойлаймын да бірақ мен стартап менікі емес те маға ұнамайды да мен барсам тек қана пистиж үшін баратын сияқтымын да ал бірақ мен мен қоғамға беретін нәрсем осы ұстаздық деген ше бірақ ұстаздық мысалы үшін бір әмірхан омаровты болмаса там ы там санту фейді көрсек менің нем төмен болып тұрады негізі іі там ол неде кейбір адамдардың көзінше менде вообще вопрос жоқ өзіме и табыс жағынан да мен оларда менде вопрос кіме көп табады деген әңгімегеші бірақ такой давление болады бірақ мен өзімді қатты ұстаймын да мысалы үшін неге өйткені осы жерде қалғым келеді өйткені неге мына жұмысты менен артық ешкім істей алмайды деп мен өзім сенемін иә yeah, yeah. өзімнң немді олар істей алмайды лучше біз осы жұмысымды істейік аналар баса істесін деп айтса анау бір писиж тартып тұрады барғың келіп тұрады бірақ мынау негізі жұмысында кетіп қаласың да сондықтан мен ойлаймын наоборот сүйікті істі анықтауға ең үлкен уақыт жұмсауға болатын сияқты бар ғой бұлеврейлер е өскен жоқпы ғой еврейлер еврейлерде ііі жиырма жет жасқа дейін ғой қателеспесем жиырма жеті жасқа дейін оларға мазаламайды екен мына темамен айналыс мына темамен айналыспа деп адамдар іздеуге Изде, мүмкіндік береді екен да қазіргі менің інім бар ғой өзім туған інім он бір бітіріп ватыр ғой қазір Үху. мен сияқты нтға уайымдап жүргенін көрген жоқпын маған мен сияқты бір оқу таңдаймын деп жоқ біледі баратын жерін біледі өзін андай асықпай шыныменше біліп тұр да ана ана осознанно тандаған сияқты да менің ойымша а бізде ондай давление болды мен қоғамнан сіздің агаңыз болсо сиз де жайбарақат жүретін едіңіз жоқ мен уайымдайтын едім по любому сиз сияқты агаңыз болсо қамтамасыз еткен бәрін мысалы жоқ мен оны қамтамасыз етемін деп айта алмаймын просто ананың жүрісі өзінің ана поколение зеттер басқа сияқты қазір еки мың бестер оларшы зет емес қойбірақжаңағы сұраққа қазір жастарға қандай кейіпкерлер керек немесе керек емес мен мынандай бір мен енді былай жауап берейінші адамдарға ыыы ә, қазіргі бағана едің, десу, жаңа неде поколение дейсіз ғой жаңағы ұрпақ оларға орысша айтпақшы трушность керек кішкене сол жағынан трушность деген яғни честностькоурни андай шынайылық жетіспейді да көбінесе мысалы мен бұрында қарайтынмын мысалы н бұрында мысалы кітаптар оқитынмын ана кісілерді мен танымаймын көрмеймін мысалы енді бұрында интернет болмады ма білмеймін ол кіслерді мысалы танымайсың ғой тони роместі естийсің бірақ көрмейсің да мысалы бірақ hmm. қазір ондай мүмкін, мүмкіндік бар да сен адамды көре аласың бірақ шынымен қазір ыыы шынайылық керек та да. то есть мысалы мен за да чтобы бір кісі келіп мен білмеймін ә, программист емес енді білмеймін қандай мамандық болады кәдімгі мамандық иесі да былайша айтқанда мамандық иесі болу керек мен бізде бір мен подкаст бастаған кезде көбінесе бизнесмендерді ұсынатын да маған осы кісімен жазып мен ойлаймын барлық адам бизнесмен болмайды ғой деймін да ол мүмкін емес олай болмау да керек негізі і менің ойымша себебі сен в любом случае бір мансаптың енді сен иесі болуың қажетсің негізі ол баста бизнесмен болсаң да мен өзім жеке ойым ша да, да? білесіз ба бұл жерде бізде проблема қандай бізде дефини да анықтама болмағаннан кейін проблема бар білесіз ба бізде мысалы үшін мен ойлаймын мен бұл жерде дұрыс сөзді таңдау керек деп ойлаймын дұрыс сөзі yeah. маңызды мысалы үшін кәсіп деген сөздің өзі айтып тұрғандай ол міндетті түрде кәсіпкер емес та негізі ше кәсіп деген сөз ол бір нәрсені до после жасай алатын адам деп мен ойлаймын өзі ше мансап дейді кей ол карьера ғой мансап дегенше карьера ол кәсіптің несі ғой жаңағы ли болмаса жаңағы өнерпаз дей ме екен қалай то есть бір бір қолында негізі түріктерде күнр дейді онышы өнер деген сөз ондай бір қолмен бірнәрсе жасай алу да негізі біз өнер деген домбыра өлең ғой ал күнер деген сөз ол андай қолмен бірнәрсе істей алу да вот мен осы бір нәрсені бір ойлау керек те жаңағы кәсіп болуша бір қазақтар сөзін де қадыр алмай қалған ғой негізіші сіз айтып тұрған нәрсеңіз бірнәрсе істей алу керек қой өзі ол бір нәрсе қолыңнан келу керек деп ойлаймын екінші мәселе әрине бір белгілі сұқ айтыңызшы осы қолына келу керек деген адамға бір мысал беріңізші кім мысалы үшін қазіргі адамдардан ба сіздің ойыңызша иә мс мысалы айтқан әмірхан омаров сияқты кісілер керек та мысалы кәсіпкер кәсікер жоқ енді ол кісі мысалы оғн дейін де кәсіптен бры біраз жасасады мысалы немесе енді жоқ қай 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 қайқай қай салана мысалы айти жағынан қазір мысалы ол кісі бағана недвижимостьпен айналысты біраз уақыт қазір кәсіпкерлікке кеті мысалы ол кісі шынымен проектерінен баймыса коворкинг проекттерінен мысалы сен көре аласың да ол кісі біледі оны дегендей мысалы комьюни бизнингті біледі немесе ыыы бағанағы біздің шахматисттер бар мысалы қаншама немесе спортсмендер бар білесің да ол адамдар өзінің ісін точно біледі олар қорытындыға қыса мен ойлап отырмын да мен ен қаһарман деді кейіпкер деген не ол ана ағылшынның персонажы деген персонасынан шығады ғой хирода ә, ахмет байтұрсынұлында ана кітабында осына кейіпкер деген сөзді сол кісі жазған екен да персонаждың аудармасы ретінде айтады ана белгілі бір мінез құлықтың болмыстың андай кейпі ретінде сол бір адам бойында табылса ол кейіпкер деп ше енді мен ойлап отырмын да өкінішке қарай мүмкін көп жастардың кейіпкерлері яғни қаһармандары ол кәсіпкер немесе жаңағыдай блогер әнші сондай болып кеткен шығар Ө, бір саланың емес бағанағы біз айтқан сияқты қателіктен қорықпау деген сияқты мінез құлық табандылық деген сияқты мінез құлық заттарды кейіпкерлікке кіргізсек онда мен ойлаймын да ә, мүмкін қазақстан болашағы бар ма деп